Ал Қарағанды облысында әскери жаттығулар барысында ажал құшқан сарбаздың өліміне қатысты офицер нұсқаушы кінәлі деп танылды. Атыраулық азамат шартты түрде 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға осыдан 3 ай бұрын Спасск әскери жаттығу орталығындағы Көгөзек өзенінде әскери дайындық кезінде болған. Жаттығудың шарты бойынша барлық сарбаздар өзеннен белгілі қашықтықты өту керек болған. Межені бағындырмақ болған 12 сарбаз бір уақытта суға түскен. Сарбаздың батып бара жатқан көрген 24 жастағы Дастан Сақтағанов оны құтқарып, өзі судан шыға алмай қалған. Тексеріс барысында әскери жаттығу арнайы техникада, құтқарушыларда, дәрігерлерде жұмылдырмағандығы анықталды. Қарағанды әскери прокуратурасы офицер нұсқаушы азаматты жұмысына немұрайлы қараған үшін оны 3 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырды. Тергеу барысында азаматтың кінәсі толығымен дәлелденді. Шығарылған үкім заң күшіне әлі енген жоқ. Егер үкіммен келіспесе, күдікті 15 күн ішінде сотқа апелляциялық шағым түсіре алады.